24 кезде телеарнасында жаңалықтар уақыты. Сіздермен бірге мен Алтынай Нүгербек. Сәлеметсіздер ме? Алдағы 5 минутта мен және әріптестерім сіздермен мәдени өмірдің басты жаңалықтарымен бөлісетін боламыз. Астана операның шығармашылық ұжымы белгілі үш композитордың мерейтойына арналған концертін берді. Биыл Михаил Глинканың 210, Модест Мусоргскийдің 174 және Николай Римский-Корсаковтың 185 жылдығы. Аталған кештің ұйымдастырылуына мұрындық болған Астана қаласының Ресей ғылым және мәдениет орталығы. Мерекелік концерт шымылдығын Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Ержан Дауытовтың басқаруындағы Астана опера театрының камералық хоры ашты. Кеш қонақтар ұжымының орындауында Мусоргскийдің бұрын соңды Қазақстанда орындалмаған туындыларын орындады. Өкінішке қарай Астанада 2000 жылы ғана ашылған Күләш Байсейітов атындағы театры репертуарының көптігімен ерекшеленсе, орыс опера театры тіптен ұсынылмады. Бұған қоса бағдарламада Мусоргскийдің инструменталды музыкасының Александр Малинскийдің жетекшілігіндегі үрмелі аспаптардың бас квинтетіне лайықталған нұсқасында ұсынды. Ал пианистер Ирина Кургускина, Гаухар Тасбергенова мен Долорес Үмбеталиеваның еншісінде маңызды партиялары болды. Сондай әрқайсылары жеке нөмірде сахна төріне шықты. Осы концерт үшін арнайы Қазақстанда бұрын соңды орындалмаған шығармаларды ашып отырмыз. Ал ең алдымен ол Мусоргскийдің 13 жасында фортепианоға шақталып жазылған туындылары. Ол шығарма «Подпропорщик полька» деп аталады. Аталған шығарманы Долорес Үмбеталиева орындайды. Біз де оны концертте алғаш ұсынып отырмыз. Концертте жетекші солистердің орындауындағы опера сахналары мен дуэттері ұсынылды. Екі ай бойы әртістер шараға тиянақты дайындық жүргізіп, бұрындары еш қойылмаған туындыларды жаттады. Астана опера театрының опера труппасының көркемдік жетекшісі итальяндық опералардан гөрі орыс классикасын орындау әлдеқайда қиын екендігін алға тартты. Бүгінде елордалық театр басшылығы атаңызға айналған миландық Ласкала және неаполитандық Сан-Карло театрларымен әріптестік жөнінде меморандумға қол қойды. Театрлар арасындағы әріптестік ынтымақтастық қатынастар ендігі өз жемісін беруде. Биыл мамыр айында Астана опера сахна төрінде Ласкаланың бетке ұстар ерекше спектаклі «Тоска» қойылған еді. Ал енді биылдың күзінде Вердидің «Аида» операсын сахналамақ. Наконец, міне, соңында біздің жоспарлағанымыз, арманымыз орындалды. Бүгін Ласкаланың гастрольдері басталды. Бүгін менің осында болуымның өзі үлкен құрмет. Бұл біріншіден Ласкаланың Қазақстандағы осындай бір ғажап театрда өтетін гастрольдері. Бұл театрда бәрі де заманауилық пен қазақ халқының терең тарихы үндестік алған. Бүгінгі таңда Ласкала театры әлемнің 39 елін аралап шыққан. Соның ішінде Қазақстанды да атап өтуге болады. 140 халықаралық жобаны да жүзеге асырып үлгерген. Театр негізі қаланғаннан бері 776 спектакль, соның ішінде 322 опера, 281 балеттік қойылым, 173 концерт берген. Айта кету керек, бұл Ласкаланың қазақ жерінде алғашқы гастрольдері. Труппа Астанаға қала күні қарсаңында өнерсүйер қауымды атаңызға айналған Дон Кихот балетінің премьерасымен қуанту үшін ұшып келді. Әртістері театрмен танысып, ауқымымен тамсанып, тамашалап үлгерді. Менің іші ұйықтасам түсіме кірмеседі. Әрине, театр жайлы естіп білгенім бар, алайда дәл осындай деп ойламаған едім. Сондықтан сіздерді құттықтаймын. Жас театр сахнасында өнер көрсетуі біз үшін үлкен құрмет. Және осындай атмосферада сахнаға шығудың өзі тек ләззат сыйлары анық. Екі жақты келісім шеңберінде тағы да бір жоба жасалып жатыр. Бұған сәйкес Астана опера театры әртістері мен техникалық қызметкерлері Ласкала театрының академиясына білімін жетілдіретін болады деп жоспарлануда. Өміріңізді тек әдемі де қызықты адамдармен және оқиғалармен әсемдеңіз. Сіздермен болған мәдениет жаңалықтары. Сондай ақ бізді 24.kz сайтынан көре аласыздар. Көріскенше, күн жақсы болсын.